Сәлем, достар! Сіздермен бірге Азия KZ. Бүгін мен Musical Car Challenger'ді қалай жазып алу керек екенін көрсетемін. Міне, мына жерге ағылшынша Musical Car Challenger деп жазамыз. Қазір Чален, міне, шығады. Содан соң осылай жазасыздар. Мына жерде «Установить» деген тұрады, Open Games дегеннің астында, суреттің астында. Содан соң соны жазып аласыздар, сөйтіп ойнайсыздар менімен бірге. Міне, осылай жазып аласыздар да, ойнайсыздар менімен бірге. Қалай ойнау керек екенін сіздерге уже көрсетіп қойған, видео түсіріп қойғанмын. Оны алдыңғы видеоларымды көріңіздер, сол жерде түсіріліп тұр, сол жерде видео бар. Ал енді осы видеоны лайк басыңыздар. Көріскенше!